Сәлеметсіз бе, екінші оқушылары, каналға қош келдіңіздер. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Бүгінгі видеода дүниежүзі тарих пәні бойынша 2090-дағы бірінші жиынтық бағалау тапсырмасын талдайтын боламын. Видеоны соңына дейін көріп, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. 1917 жылғы Ресейдегі революция бөлімі бойынша жиынтық бағалау. Тақырыбы: неліктен қоғам қызылдар мен ақтарға қақ жарылды. 1917-1924 жылдарда Ресей қаншалықты өзгерді. Оқу мақсаты: тарихи оқиғаның нәтижелерін талдау арқылы әлеуметтік құрылымның өзгеруіне, қазан төңкерісінің әсерін сипаттау. Тарихи кезеңдердің ерекшеліктерін салыстыру арқылы мемлекет пен діннің өзара қатынасын сипаттау. Бағалау критерийі: қазан төңкерісінің әлеуметтік құрылымның өзгеруіне әсерін сипаттайды. Мемлекет пен діннің өзара қатынасын сипаттайтын боласыздар. Ойлау дағдыларын енгізу, қолдану, орындалу уақыты 20 минут. Бірінші тапсырма тоқталайық. Бізде бірінші тапсырмада мәтінді оқып, төмендегі сұрақтарға жауап беріңіз дейді. Қазан революциялық ахуалдың қалыптасқанына бұрынғыдан да көлемдірек етек алып келе жатқан жұмысшы, шаруа және ұлттық азаттық қозғалысы дәлел болды. 1917 жылдың жазының ортасы мен күзінде саяси ереуілдер жиілеп, бірқатар жерлерде ереуілшілер кәсіпорындарды басқаруды өз қолдарына алды. Бүкіл елде кеңестердің большевиктенуі басталды. Осыған байланысты большевик партия 1917 жылы шілдеде оқиғаларынан соң уақытша күн тәртібіне алынып тастаған барлық билік кеңестерге берсін деген ұранды қайта бастады. Бұл ұран енді қарулы көтеріліске бет ұрып, уақытша үкіметті жойып, пролетариат диктатурасын орнауды білдірген. Осы мәтінді пайдалану отырып, берілген сұрақтарға жауап бересіздер. Қазан төңкерісінің басты себебі неде? Жалпы қазан революциясының алдында 1917 жылы ақпан революциясы болғанда, бұл ақпан революциясында Петроградта жұмысшылар мен сарбаздардың ауқымды толқулары басталып, олар қару-жарақ қоймаларын басып алып, негізгі қорларды жойған. Петропавловск қорғанынан басып алды да петроградтық гарнизон көтерілісшілерге қосылған болатын. Осыдан келіп қазан төңкерісі орын алды. Ақпан революциясынан кейінгі елдегі жағдай тұрақсыз болды және Ресейдің түрлі саяси күштерінің арасындағы күрестің шиеленісіне қолайлы жағдай туғызды. Самодержава құлағаннан кейін Ресейде сәуір, маусым және шілде айларында үш дағдарыс орын алды. Дағдарыстың себептері: таптық қашықтардың күшеюі, уақытша үкіметтің саясатына наразылық, еңбек, аграрлық және ұлттық мәселелердің шешілмеуі болып табылды. Сонымен қатар екінші сұрағына тоқталайық. Қоғам неге ақтар мен қызылдарға бөлінген дейді? Яғни осы қазан революциясы кезінде ақ және қызыл болып бөлінді. Кеңес дәуірінде қызыл және ақ терминдері Ресейдегі азаматтық соғыспен байланысты болды. 1917 жылға дейін ақ және қызыл терминдері басқа дәстүрмен де байланысты болған. Ресейдегі қазан революциясынан кейін азамат соғысына алып келген ауыр әлеуметтік саяси жағдай орнады. Бүкіл ел көне тәртіпті қалпына келтіруге тырысқанда ақтарға және өздерін әділ жүйе үшін күресушілер есептеген қызылдарға бөлінген болатын. Жалпы азамат соғыс деп тұрғанымыз осы Ресейдегі бұл мемлекет ішіндегі өзара соғыс. Жалпы бұл төрт кезеңге бөлінді азамат соғысы. Бірінші кезеңі бұл 1917 жылдың қазан қараша айларында болды. Екінші кезеңі 1918 жылдың қарашасы 1919 жылдың сәуір айында болды. Үшінші кезеңі 1919 жылдың мамыры 1920 жылдың сәуір айында болған. Төртінші кезеңі 1920 жылдың мамыры мен 1922 жылдың қараша айларында болды. Келесі, ақтардың басты мақсаты қандай болды? Кеңестік мерзімді басылымдарды ақ деп аталатын құрылтай жиналыс үшін басқа әскери жетекшілер де күресті. Олар монарх үшін емес, кеңес мемлекетіне қарсы күресті. Яғни ақтардың мақсаты бұл жа кеңес үкіметін құруға қарсылық білдірді. Ал қызылдардың мақсаты
Қызылдар азамат соғысының шешуші рөл атқарып, қысыроны құрудың қозғаушы механизмі айналды. Олар өздерінің күшті, үгіт насихаттарының арқасында мыңдаған адамдардың келісімін жеңіп, оларды идеалды жұмысшылар елін құру идеясын біріктіре алды. Яғни, қызылдардың мақсаты бұл КСРО мемлекетін құру болып табылды. Келесі, екінші тапсырмаға тоқталайын. 1917-1924 жылда Ресей қаншалықты өзгергенін кестеде толтырыңыз. Кез келген 3 жылға қатысты оқиғаларды жазыңыз. Яғни сіздерге 1917-18-19-20-21-22-23-24 деген жылдар беріліп тұр. Осы жерде өздеріңіз Ресейдің осы жылдар аралығындағы қаншалықты қалай өзгергендігін жазатын боласыз. Яғни таңдайсыздар осы жылдардың үшеуінде. Мен 1917 жылда алдым. 1917 жылдың 25 қазанынан Ресей империясының астанасы Санкт-Петербургте төңкерісшіл жұмысшы солдаттар және солдаттар мен матростар отряды қысқы сарайды тікке шабуылмен алып уақытша үкіметті құлатқан. Сол күні жұмысшылар мен шаруалар республикаға дүниеге келеді. Алғашқы КСРО республикасы РКФСР деп аталады. Яғни КСРО республикасынан кейін РКФСР атағына алды. 1919 жылды қазанда Қызыл армия бөлімдері Колчактың гильотасы Омбы қаласын алды. 1920 жылдың басында Колчак армиясы талқандалды. Егер де өздеріңіз басқа жылдар таңдасаңыздар да болады. Келесі, кеңес мемлекеттің дінге қатысты көзқарасын жазыңыз. Құрметті мысал келтіріңіз дейді. Яғни кеңес үкіметінің жалпы мұсылман халықтарына дінге қарсы болды. Яғни дінін, тілін, жерін тартып алып, түп тамырымен жойғысы келді. Діни ұйымдары қатысты большевизмнің негізгі идеологтардың көзқарасы негізінде кеңес өкіметі орнаған тұтаста дінге көзқарастың өзгеруі талданды. Орталықта қабылданған заңнамалық құқықтық актілердің Қазақстанға әсері, нұсқаулардың орындалуы, діни саясатта жүргізудегі асыра сілтеу әрекеттері болды. Мысалғадың болса, Қазақстанда дінге қатысты саясаттың өзгеруі, репрессия жылдарындағы діни ұйымдар, діндарлардың ахуалы мен екінші дүниежүзілік соғыс басталғаннан кейінгі мемлекеттің дінге қатысты саясатын өзгерту болды. Отандық және шетелдік авторлардың зерттеулеріне қорытынды жасалды. КСРО аумағында діни ұйымдардың қызметін тоқтатудағы жіберген өрескел қателіктердің посткеңестік кезеңдегі елдердің оның ішінде Қазақстан аумағындағы салалармен байланыстырылды. Жалпы бізде оқушылар 9 ұпаймен бағаланады. Егер де сіздерге пайдалы болса, осы видеоның достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Келесі екінші жиынтық тапсырмасын салатын боламын келесі видеода. Сау болыңыздар.